Al. Şay dayın bolsa men dayın. Көзім ауырып қалыпты. Не болды екен? Осы бар ғой. Сенің ана әлеуметтік желіге жиі кіргеніңде пайдасы бар. Түрлі қыз келіншектердің топтарына кіріп, ас мәзірінде өзгерді. Бұрын білесің ғой, ана майлы тамақ жеп алып, жұмысқа барып, ұйқы қысатын еді. Қазір жақсы. Сергек жүрем. Міне, манный водка, түрлі салаттар. Енді бізге кофе жетіспей тұр. Кофе болса бар ғой, тура шетелдің адамдары боламыз. Не болды? Ештеңе болған жоқ. Көріп отырмын ғой бірдеңе болған. Айтсаңшы. Ештеңе болған жоқ деймін. Жоқ алды, балаларды сағынып жүрсің бе? Алдыртайын онда. Жайлауда біраз болды ғой, атасының қасында. Жоқ, ол емес. Тамамыз жұмысына кешігесің қазір. Айтпасаң, жұмысқа да бармайын, тамақта да ішпеймін. Осы сенің бар ғой, ештеңе болған жоқ дегеннен жаман нәрсе жоқ. Күні бойы не болды екен деп ойлап жүрем. Айтсаңшы енді. Туй, осы сенде бір. Не ғой, кеше бір хабар келді, соған көңіл күйім түсіп отыр. Қандай хабар ол? Анау курстастарымнан. Биыл оқу бітіргенімізге 10 жыл болыпты. Соған бас қосамыз деп отыр. Енді ол жақсы жаңалық қой. Оған неменеге көңілің түседі? Олармен 2-ақ жыл ғана оқыдым мен. Оларға рахмет, енді мені шеттетпей шақырып отырғандарына. Бірақ қалай барам? Олар болса дипломдарын алды қолына. Мен болсам саған тұрмысқа шығып кеттім де оқуым жайында қалды. Не ары емес, не бері емес. Тура анау көпірдің ортасында тұрып қалғандаймын. Сол баяғы дипломның жыры екен ғой тағы. Қой, айтпайын десең өзің ғой, қоймай сұрап отырған. Құрсыншы сол. Дипломға қарап отырған мен жоқ. Бірақ енді кейде есіме түссе ішім ашиды. Мұқаш, шайға кел. Не болды сонша ұйықтап, а? Анау клиенттерін күтіп қалды ғой. Күтсін, өлеміз бе не? Ұйықтап жатсам өзім, өлең төсегім, не болды? Көп сөзді қайтесің, жұмысыңа бар. Жұмыс. Жылын өке дем алмаймыз ғой, таңның атысы, кештің қатысы. Өз-өзіме бір дем алыс жария алғанма болатын шығар. Ал бармаймын мен бүгін жұмысқа. Ұйқыңды аша алмай тұрсың ау деймін. Салқын суға жуынып ал да, жұмысыңа бар. Сол айтып отырмын ғой, мен бүгін дем аламын. Тіршілік бітпейді ол. Барып ақшаң түбіне жетпейсің. Мен дем аламын. Ай, дем алсаң, дем ал. Бармасаң, барма. Маған десең, жұмыстан неге шығып кетпейсің? Қызық. Сен не істейсің ал?
Саған не болған? Сол аяғыңмен тұрғансың ба? Менде нем жұмысың бар? Жұмыс деген жетеді маған. Осы үйдің тірлігі. Өмір-ай. Рахат-ай. Ұлдана, неменеге осы болмайтын нәрсеге көңілін түсіресің? Араға уақыт салып, сол әңгімені қозғамасаң болмай ма? Түсінбейсің сен. Айттым ғой, түсінбейді. Не бар соны айтып. Түсінбейсің дейді. Дипломың жоқ болса, кімнен кем болып жатсың? Әп-әдемі жұмысың бар, балабақшада аяқталмаған жоғарғы білім деп тұр. Ол деген барған, оқыған, университеттің табалдырығынан аттаған дегенді білдіреді. Аяқталмаған жоғарғы білім? Одан да оқымадым деген жақсы. Бір оқи алмай, білімсіздіктен шығып кеткен сияқтысың. Кім сенің тарихын тексеріп жатады екен сол? Оның үстіне балабақшада жұмыс істегім келмейді. Шаршадым мен. Той. Күнде әйтеуір. Бір тірлік. Ұлбосын айтып отыр. Бастауыш сыныпқа мұғалім керек. Дипломыңды алып кел. Директормен сөйлесемін деп отыр. Сол қайнап кем ғой. Құлағыңа диплом жайында сыбыр еткен. Әй, кезінде үйленген кезде өздерің ғой. Ойбай, оқудан қалдырмаймыз. Оқуын үзбейді, оқиды деген. Енем барлықтарың. Енді міне. Енді ол кезде айтса оқытамыз деп ойладық. Одан кейін енді балалы шағалы болдық. Сосын мен жұмысқа тұрдым. Енді бәрі қарбалас болып кетті ғой енді. Қойшы. Ой, бірдеңе болса енді жылайды өйстік. Ай балам, сен үйрек тауықтарын қарап жатсың ба? Иә, жем салдым, қазір суын берем. Жарайсың балам. Мынаның өңі ашылып қалды, е? Ой, түк қиындығы жоқ қой, апа. Жуатын машина бар. Иә, жуатын машина екенін білеміз. Саусағын қимылдатпайтын келіндер де бар ғой. Оны да көріп жүрміз. Сәлеметсіз бе? Қалайсың, Аида? Амансыздар ма, апа? Амансың ба, жағдайың қалай? Жақсы. Аида, мынаны үйге апарып білесің ғой деймін. Арманға айтып көмектессін. Жақсы айтам ғой. Келіп отыр. Бірдеме айтайын деп бе? Айтқанда, сол күйеу балаңыз ғой. Мен сендерге айттым ғой. Осы табалдырықтан аттап ұзатылғаннан кейін сендер сол жақтың адамысыңдар. Ол жақтың мәселесін мұнда әкелмеңдер, сол жақта шешіңдер деп. Иә, апа, білем ғой ол айтқаныңызды. Бірақ енді бұл мәселенің басы осы жаққа келіп тіреліп тұр. Есіңізде ме? Мен ұзатылған кезде әкем екеуіңіз
сайлаудан қызымыз ары қарай оқуын жалғастыра ма деп сұраған кезде, иә, жалғастырады деп сөз беріп еді ғой. Енді ол отбасының жағдайына қарадық. Бірақ ол жанұя анау деді, мынау деді. Сосын ұмытуға тура келді. Апа, оны ұмытуға болмайды. Аманат деген сол екен. Аманатқа қиянат жасауға болмайды ғой. Сен сөздің бәрін жаттап келгенбісің, менің аузыма салу ғана қалыпты ғой. Апа, сіз оны айтсаңыз, ол тоқтайды. Мен күнде келіп, өтініш айтып жатқан жоқпын. Бірақ енді осы жолы сіз араласыңыз. Ақсақ қой түстен кейін маңырайды деп. Сен отбасылы болдың ғой, балалы шағалы. Жұмысың бар. Енді саған дипломның керегі қанша? Апа, білмейсіз ғой сіз. Қыздардың арасында отырғанда, оқыған қыз, оқымаған қыз деп әңгіме бастағанда өзімді жаман сезінемін. Пайдаланбасам да, сол сандықтың түбінде дипломым жатса, көңілім тыныш болады менің. Gülzade. Ultu. Toğuzun malak tapacaqsın. О, Бажеке, қалайсың? Жақсы. Ай, бір хабарласып қойын, бажама. Не жаңалығы бар деп бір іздемейсің, ә? Не істеп жатырсың? Ой, сол біздікі баяғы сол. Қу тіршілік қой. Ай, қыстауай, тіршілік қашан бітіп жүреді? Үйге көшіңші, кеш үй жаққа. Бір көк шайдан ішіп, кішкене. Мынау тоғызқұмалақ ойнап, бір әңгімелесейік. Ай, сенде Бажеке, майын тамызып айтып адамды қызықтырып тегі. Ой, ана мен тау жақтағы малды көріп келем бе деп кетіп бара жатыр едім. Ана сайлау бажаңмен ойнасаңшы. Ой, сайлауымен ойнағанда, сайлау есепке анша жоқ қой білесің енді. Оң орнына өзің есептеп отырып шаршайсың. Сен қашан келесің тау жағыңнан? Енді тырысам енді, тез келуге тырысам. Келем. Алло. Тау жақта жүрмін деп сайына түсіп кетті деймін. Ай, Олтужан, кел кішкене бір айтыспаймыз ба? Уақытым жоқ, ерікпеш. Жұмысым көп. Қонғаны ауылымның ой болса екен, қорадан өріп шығар қой болса екен, бүлдірген. Сайлау бажам бар еді ғой айтпақша. Есепке жоқ болса да. Ассаламалейкум, полиция бажа. Қайдасыз? Жұмыстамын. Не істеп жатырсыз? Дүйсенбіде қызметтегі адам не істеуші еді? Дұрыс қой, енді сіздің жұмыс пен біздің жұмыс ұқсас қой. Мен өзім бастықпын. Ауылда сіз өзіңіз бастықсыз. Жұмысты қойыңыз да үйге келсеңізші. Ой, барғанда не істеймін? Мына көк шайдан ішіп, тоғызқұмалақ ойнап, кішкене әңгіме, дүкен құрып,
Бажеке, менде жұмыс қызып жатыр. Олту анау Арман үйде ме екен, а? Апа қалайсыздар? Мұқашжан, сенбісің? Жұмысқа бармағанбысың? Бүгін демалыс. Ресми демалыс өз-өзіме жарияладым. Ол да дұрыс екен. Мынау бүгін күн деген ысып кетті ғой. Тура басым ауырып, барып біраз тынығып алмасам. Апа, А, басыңыз ауырса енді киіз үйде неңіз бар? Іші ыстық қой. Оданша үйге кіріп, ана терезелерді қараңғылап, салқын бөлмеде тас бүркеніп жатпайсыз ба? Ассалаумағалейкум жезе, қалайсың? Уағалейкум салам. Қалайсыңдар? Ауылға үйреніп қалдыңдар ма? Иә, үйреніп келеміз. Дұрыс. Кел, тоғызқұмалақ ойнайық. Мен ойнай алмаймын ғой. Тоғызқұмалақ ойнай алмайсың ба? Иә, енді үйренуге реті келмейді жезде. Енді реті келіп тұр ғой. Кел үйретем. Кел үйретем. Ой, оп-оңай. Жарайды. Міне, былай болады. Мынаның бәрі менің отауым болады. Мынаның бәрі сенің отауың. Мына ортадағы екі ойық, ол қазандық болады да. Енді санасаңыз 9-ға дейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жетеу болса сал енді, несіне қарап отырсың ба? 8, 9. Жезде, ойнамай қойықшы, жеңіліп қалам бәрібірде. Енді бағаның бері қанша түсіндіріп отырмын. 22 рет көрсеттім мен саған. Маған атам марқұм бір көрсеткеннен үйреніп ағам. Бұл кейбір адамдардың есепке бейім болмайды деген тек рас екен ғой. Жезде, айттым ғой ойнай алмаймын деп. Одан да айдан шақырайын, есепке жақсы ол. Қой қызықсың. Демалыс болмады бұл. Үйренген жұмысында жүретін адам ғой. Енді жүр өзіне, ермек таба алмай. Олту. Арманды Америкада деп әлдеқандай қыламыз. Есепке жоқ қой тегі. Бұл шетелдегілердің есепке нашар ау дейм. 3 сағат үйреттім. Былай болады деп. Тек үйрен алмады. Жоқ жерден өзің ғой, демалыс жариялаған. Енді жүрсің, жер әлемге сыймай. Менің түсінгенім жазың демалсын қажет жоқ ау дейм. Сұлу Қайынбекем, қалайсыз? төрлет домалақ кеу бала. Бал тартыйды. Қыстава үйде ме? Жоқ, тау жаққа малға қарауға кеткен. Бағана ертелік келеміз деп еді ғой. Монша жағамыз деп келісіп едік. Келем десе келеді ғой. Бажалар бір-бірлеріңді көрмесеңдер тұра алмайтын болып қапсыңдар ғой. Бүгін демалыс еді, үйге сыймай кеттім тегі. Онда мен былай істейін. Бажамарнап Моншаны ақырын өзім қыздыра берейін. Жақсы. Кетеріңді ұмыттырмаш, ұлтуға қаймақ беріп жіберейін. Ондайды ұмытпаймын ғой мен. Мына сайлаудың кегел көңілі көтерілмеді ғой. Мен мұны ыстықтан шаршап отырған шығар десем, шынымен де бірдеңе болған ғой мынаған. Бажа, не болды, тыныштық па? Сен ішіңнен шығарып басасыншы, бұлай жеңілдейсің ғой. Әлде жұмыста бір мәселе шықты ма? Жоқ, үйде.
Ана қайынбекеміз тағы бірдемені бастады деші. Жоқ, айтқың келмесе айтпа. Енді біздің біреудің отбасына араласып неміз бар? Дұрыс, ол енді өздерің жанұяларың бөлек, өздерің мәселе, иә. Өздерің шешесіңдер ғой. Сонда не дейді бұлай? Айтсаңшы. Ой, сол диплом керек дейді. Диплом несі? Ой, диплом бар емес пе? Оның үстіне жұмыс жасап жүр. Оқу аяқталмаған ғой. Біздер енді 2-ші курс бітірген жылы үйлендік қой. Сосын әке шешем айтты, бір үйге 2 адамды оқыту қалтамызға қиын болады. Милицияң оқуы үзіліп қалса, жалғау қиын. Мұғалімнің оқуын кез келген уақытта жалғастыруға болады деді ғой. Сосын енді бала шағалы болдық. Бәрі жайына қалған, үнсіз жүр. Кейін қайттан бастады сол әңгімені. Диплом керек деп. Оның үстіне ана енемізге айтып барды кеше. Осы мен түсінбейме? Шешелерін осы ортаға әңгіме таситын келіншектер. Ол кісіге неге айтып жүр? Жоқ, ол кісі де енді маған қатты айтып жатқан жоқ. Бірақ дегенмен де жай ғана сендердің шаруаларыңа араласпаймын, бірақ осы қызымда диплом жоқ, соны уайымдап жүрім деп жай ғана жеткізеді. Жай. Осы сен әйелінің мамандығы қандай? Биология ғой. Не? Биотехнология. Ол қандай мамандық? Аспазшы. Енді қазір енді сондай ауқымды аталады ғой, мысалы. Менің мамандығым аграрлық жер ресурстары және кадастр кафедрасы. Кім түсті? Енді жер туралы деп жатыр, жер туралы шығар енді. Бәрі түсінікті, бірақ анау кадастр деген түсініксіздеу екен. Енді көрдіңдер ма? Солай. Негізі өте жауапкершілігі мықты, үлкен мамандық бұл менікі. Орай келгенде айтайын. Бір мақтанғандай болып қалам, әйтпесе жақсы оқыдым ғой мен. Оқығанда білесіңдер ма? Мен де Москвадан бітіріп келген Абдулович деген үлкен профессор сол кісі сабақ берді маған. Мен де бірақ 3-ші курстан оқудан шығып кеттім ғой енді. Жанұялық жағдайлар болды. Үйдің үлкені енді біраз әңгімелер болды ғой, шет жағасын білесіңдер. Сонда мені кафедра шақырып алды ғой. Не жағдай, Мұқаш? Үлгі тұтатын жалғыз студент сен едің. Сонда жаңағы Абдулович дәл сол кезде ауруханада ауырып жатқан болатын. Ауырып жатқан жерінен тұрып кафедраға ұшып келген ғой. Рас па түрікпен, не айтып отырсыңдар? Мұқашқа не болды деп. Осындай жағдай. Содан тұрғызды, сендер білесіңдер ме деді. Аграрлық сектор мықты кадрдан айырылып отыр деді. Сосын Абдулович маған келді да, көзіне қарасам, көзі мөлдіреп, жас толып кеткен. Мұқаш дейді. Қайда жүрсең, аман бол дейді. Сабыр енді. Сабыр. Абдулович, сол менің оқудан шыққан кезімді қатты көңіліне алыпты. Содан өзі тәуір болмай қапты. Бірақ ұлданаңда сөзің жаны бар. Олда мамандық жақсы оқығаннан кейін, ана білімді бойына сіңіргеннен кейін сағынады. Мен де сағынам. Осы ойлаймын кейде. 3-ші курстан кейін қайтадан қазір барып жалғастыруға болмай ма екен? Сен де әйелім сияқты шермен де болып жүр екенсің ғой. Оны оқыған адам ғана түсінеді, сендер өкпеден кімбісіңдер? Қалын жеңді. Бірақ енді ұлдананы сырттай болса да оқытып, дипломын алып берсең, бір ата-анасының аманатын ақтағандай боласың ғой. Дұрыс. Солай жасау керек.
Ұлдана, мұнда не істеп отырсың? Жай ойланып отырмын. Сенің мамандығыңда сырттай оқу бар ма екен? Не? Егер сырттай оқу бар болса, құжаттарыңды тапсырайық. Енді тіршілік деп жүре берсек, ол өмір бітпейді. Осы көзден қалдырмай, оқуға тапсыр. Ақшасын табамыз. Шын айтасың ба? Иә, шын. Сайлау жаным, айналып кетейін, алтыным сал. Бірақ ертең түсінбей қалып, тағы да ренжіп жүрме. Бұл сырттай оқу. Әй, сырттай болсын, іштей болсын, әйтеуір оқысам болды емес пе? Иә, сосын ана құжаттар жинау керек. 3-4 сурет, 086 формасындағы анықтама, сосын тағы бір құжаттары бар. Әй, оның барлығын мен баяғыда жинап қойғам ғой. А? Иә. Әй, бәсе, менің жүрегім сезген бар ғой. Кеше бір түс көрдім. Үстімде аппақ классикалық костюм юбка. Қолымда журнал. Сыныпқа кіріп келе жатыр екен. Оқушылар орнынан тұрып, Ұлдана Оразбек қызы, сәлеметсіз бе деп амандасып жатыр. Отырыңдар балалар едім. Содан кейін тізіммен бәрін тексеріп шықтым. Сосын үй тапсырмаларын сұрадым. Енді бір қарасам, ашық сабақ жүргізіп отыр екен. Зауч, директор бәрі мені мұқият тыңдап отыр. Қолымда указка, бұлай сабақ түсіндіріп отыр. Бәсе, таңертең неге көзім ауырды десем, сен екен ғой, түнімен указкамен ұрып шыққан, а? Әй, бар ғой. Бастауыш сыныпқа мұғалім болуды мен бала күннен армандағам. Менің әкем айтып отырушы еді, осы ұлданамның мінезі жайлы, жақсы мұғалім болады деп. Көрдің бе? Мұқаш, жұмыстан шаршап жүрсің ғой, бүгінде демалсаңшы? Ой, атама. Кеше бір күн демалам деп, не істерімді білмей үйге сыймай. Одан да жұмысым істеген рахат екен. Кел шайға.